Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Қазір. Ұн мен картошканы қосқанда 25 мың болды. А, онда ұн мен картошканы алмаймыз. Неге алмаймыз? Аламыз. Шүш. Болды. Аламыз. Алмаймыз. Жаңа ғана аламыз деп шештік қой. Алмаймыз, қымбат. Жүрші. Болды, мақұл. Все. Алмаймыз. Алмаймыз. Аламыз дедің ғой қазір. Алмаймын, мен қырсығып қалдым, болды, алмаймын. Жүрші. Болды. Кешіріңіз. Аламыз. Алатын болдыңыздар ма? Иә. А біз сатпайтын болдық. 6-дан 10 кетті, карантин. Жаңадан бері тұрдыңыздар ғой 10 минут спорласып. Барыңыздар, азанғы 10-ға дейін ойланып келіңіздерші бар. Бізге арнап құшағында ашты күн. Өзің